Және соңғы командаға кезек береміз. Қазақстан КВН одағы 2011 жылғы чемпиондар. Аралас Арал, Қызылорда облысы. Ассалаумағалейкум. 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 Қалай, амансыңдар ма? Амансыңдар ма? Ма? А? Ау. Іше. Исна, туған құтты болсын. Туған құтты болсын. Туған құтты болсын, Иса. Туған. Ауырма. Такси, такси, такси. Вокзал 500. Сыймайсыңдар ғой. Туған күн дегеннен кейін дайындалдық та. Бәрекелді, достар, негізі айтады, мысалы, негізі адам баласының туған күні жылына бір-ақ рет келеді. Бір-ақ рет келгеннен кейін оны адам ұстап тойлау керек, иә? Кел. Вальс. Туған күн ғой. Туған күн вальс кел. Құма, құма. Туған күн ғой. Құма қыл, қосын ба? Вальс. Басынан ер бала емессің бе, қосын ба? Соны айтамын. Болды ақыл, не істеп жатырсың? Вальс мен. Есім дұрыс па? Кесін бір вальс. Кете қосын. Рахмет, рахмет. Иә, новыйдан сатып алдым. Иә, базарға бардым. 24 мың деп тұрған жеріне ұрлап кеткенсің ғой. Прикол, ә? О, асықпа, асықпа, Мәке, асықпа. Шаруа сол ма? Асықпа? Қалай жағдай? Қалай жағдай? Мен де қуамын, иә? Министрге қалай жағдай деп тұрмын да, есін, а? Жағдайын сұрап тұрмын да кәдімгідей. Енді өмірде болады ғой ондай, аха. Болады ғой ондай. Өмірде болады, дұрыс қой, өмірде. Көреміз бәріміз, аха. Дұрыс қой, өмірде болады ғой. Соны түсіндіріп айтып жіберсеңіз болады ғой сізде, дұрыс қой. Аха. Дұрыс қой. Иә. Негізі мен айтайын деген ол емес, мен негізі туған күнге арнап сыйлық әкелдім. Сонымен 15-ші қатардағы, аха, сіз. Орныңыздан тұрыңызшы. Аха, сіз. Мен сізді қазір жоқ қылып жіберемін. Сіз жоқсыз менің өмірімде. Ренжідім сізге. Ал енді шынайы сиқыр. Қарсы алыңыздар. Шапалақ. Кереметтей жігітті қазір мен аспанға ұшырып жоқ қылып жіберемін. Қарсы алыңыздар. Көріңіздер, жабамыз. Керемет, мінекей көріп тұрсыздар. Қазір бұны жабамыз. Аха. Енді бұл көкке самғайды. Кәнекей көтеріледі. Қазір жоғарыға самға. Ой, кешіріңіздер. Өмір ғой, өмірде болады ғой ондай, аха. Өмірде неше түрлі жағдай болады. Мысалы, ауылдың адамдары негізі қалаға 3-4 мақсатпен келуі мүмкін. Біреу қыдырып келуі мүмкін, оқуға түсу үшін келуі мүмкін. Негізі қалада ауылдың адамын байқау өте оңай. Сосын бардық та ше? Бардық қой сосын, бәрі саған. Оның бәрін сосын. Құрметті достар, негізі мынаны айтады да, жаңағы туған күн болғаннан кейін, туған күн Туған күн болғаннан кейін менде әзіл бар ғой мықты. Күшті, күшті әзіл бар менде. Жоқ, енді сценарий бойынша ойнайық. Иә, енді айт. Айтшы. Бәрекелді онда. Қалада болған жағдай. Қанат бар ма? Жоқ. Дәл осы оқиға ауылда. Қанат бар ма? Жоқ дедім ғой мен саған. Салам алейкум, оқушылар. Салам алейкум. Отыра беріңдер. Так, тарих сабағы. Ақош орнынан тұр да, үй тапсырмасын айтсашы. Қазақ хандығы ғой. Но. Қазақ хандығы қалай құрылды? Қалай құрылғанда былай құрылады ғой. И бір қазақ келетады ғой көшеде. И біреу соғып кетеді. И қараса жоңғар. Опа. Не дейді? Сөзге келіп қалады. Сөйтеді де барып балдарын жинайды. Толпамен толпа не шешеді? Не шешеді? Ештеңе шешпейді. Жекпе-жек дейді ғой. Давай, жекпе-жек. Бізден Абылай шығады ғой. Ана жақта Қалдан Серен шығады. Парта-пар төбелес болады. Опа. Абылай алып тастайды ғой. Базар жоқ. Сонымен хандық құрылды. Базар жоқ, отырсаң, бес. Әңгімесі жоқ. Данчо, Данчо, орнынан тұрып қойшы. Қайталап алайық та. Қалай қайталап алайық та? Кәдімгідей қайталап алайық та. Қалай қайталап алайық? Жаңа ғана Ақош деген курсқа қойып тұр, соны қайталап бермейсің бе? Мен біреудікін қайталамайды екенмін, конкретні бар ғой. Қайталап алайық дедік па, конкретні қайталап алайық та, не болса бауырым. Қайталап алайық дедік па, конкретні қайталап алу керек, бауырым. Өзіңе көп алма, қайталап алып дедік па, сабаққа керек. Конкретні қайталап, қайталап, қайталап алайық, не болса бауырым. Апай, миды ашпай қайталап алсайшы анау. Не болды, Ақош? Не болды? Қайталап алмайсың ба енді? Нормально айттым ғой, қайталап алайық та дедім ғой. Қайталап алмайсың ба енді? Е, сен айтқанда мен үндеген жоқпын. Ақылбек, не болды саған? Не болды, қайталап алайық? Сабақ емес қой. Е, болды қой сен. Келсе бір бөлектен. Е, кете қосып ал. Бірге достар, сөз соңында кішкене шындық. Бірі білсе, бірі білсе, бірі білсе, бірі білсе. Құрметті достар, негізі мынау 1921 жылы Волганың жағалауында Поволжьяда аштық болған. Сол кезде Ленин Арал қаласының балықшыларына хат жазған. Сол кезде Арал балықшы бір түннің ішінде 14 вагон балық деп Поволжьяға жіберген. Кейін тарихтан естуім бойынша 14 вагон ешкімге жетпеген екен ана жақта. Енді конкретно жете ма, жетпей ма, қызықтырмайды, от души бердік қой енді конкретно. Бердік енді конкретно, барын бердік. Бар нәрсенің қадірін білетін Аралас КВН командасы. Рахмет, достар. Дархан заман нұрымен жайна туған аралым, өскенімді көріп мен. Осымен сайысымыз аяғына жақындады.